Сәлеметсіздер ме? Сегодня у нас с вами третий урок қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сегодня мы будем проходить личные окончания, глагол и новые слова. Бүгін сабақта жіктік жалғауы, етістік және жаңа сөздерді өтетін боламыз. Мы с вами познакомились с затесом, часть речи, которая обозначает предмет и отвечает на вопросы кім, не. Кім, кто, не, что. Кім, адам, жазушы, не, тау, құс. Также мы познакомились с окончаниями казахского языка. Тәуелдік жалғауы, жіктік жалғауы, септік жалғауы, көптік жалғауы. Мы познакомились с окончаниями множественного числа лар, лер, дар, дер, тар, дер. Сегодня мы с вами рассмотрим личные окончания. Жіктік жалғауы. Жіктік жалғауы қимыл иесінің кім екенін білдіру үшін қолданылатын қосымша. Личные окончания вы встретите в самом конце предложений, то есть эти окончания добавляются к самому последнему слову предложения. Эти окончания будут меняться в зависимости от местоимений, а значит, у каждого местоимения есть свои окончания. Смотрите, обратите внимание на местоимения. У каждого местоимения есть свои окончания. Первое местоимение мен. Я. Окончание ман, мен, бан, бен, пан, пен. Второе местоимение сен. Ты. Окончание сан, сен. Уважительная форма сіз, вы. Окончание сыз, сіз. Третье местоимение ол. Он, она. В третьем лице окончаний нет. Бан, бен, пан, пен. В каких случаях добавляем окончание ман, мен? После гласных, после букв л, н, р, у, и добавляем окончание ман, мен. Бан, бен. После букв ж, з добавляем окончание бан, бен. Пан, пен. После букв к, п, т, с, ф, х, ч, щ, щ, х добавляем окончание пан, пен. И смотрим на слово. Если слово по звучанию твердое, добавляем окончание ман, бан, пан. Если слово по звучанию мягкое, добавляем окончание мен, бен, пен. Каким частям речи добавляем личные окончания? Жіктік жалғауы қандай сөз таптарына жалғанады? Первое. К существительным зат есімдерге. Мысалы, мен мұғаліммін, я учитель. Екінші, второе, к числительным сан есімдерге. Мен 40 жастамын, мне 40 лет. Үшінші, к прилагательным сын есімдерге. Мен ақылдымын, я умный. Төртінші, глаголым етістіктерге. Мен жұмыс істеймін, я работаю. Ары қарай бізде етістік глагол. Глагол в казахском языке – это часть речи, которая обозначает действие, процесс или состояние субъекта. Глагол рассказывает, что происходит, что кто-то делает или что с ним происходит. Это одна из самых важных частей речи, потому что без глагола невозможно построить полноценное предложение. Значение глагола етістіктің мағынасы. Глаголы выражают действие или состояние. Например, мысалы, действие жүгіру, оқу, жұмыс істеу. Состояние болу, тұру, ұйықтау.
Етістік бізде не істеді, не қылды деген сұрақтарға жауап береді. Вопросы глагола что делал, что сделал. Қазақ тілінде етістіктің ерекше түрі ол тұйық етістік. Зат есімдерше түрленген, шақпен де жақпен де байланысты болмай, қимылдың, іс-әрекеттің атын білдіретін етістіктің ерекше түрі. В казахском языке все глаголы начальной формы имеют окончание «у» или «ю». Глаголы в неопределенной форме с суффиксом «у» или «ю» обозначают действие, процесс или состояние. Эта форма глагола не показывает ни времени, ни числа, ни лица. Итак, например, айту – говорить, алу – взять, бару – идти, ехать, беру – давать, білу – знать, жасау – делать, жату – лежать, отыру – сидеть, тұру – стоять, келу – приходить, приезжать, кету – уходить, уезжать, көру – видеть, смотреть, оқу – читать. Эти глаголы у нас в неопределенной форме с суффиксом «у» или «ю». Теперь давайте познакомимся с новыми словами. Сегодня у нас новые слова – это глаголы. Жаңа сөздер бізде етістіктер. Ішу, жеу, жазу, оқу, ашу, жабу, ауыру, емдеу, сөйлеу, тыңдау, келу, кету, ұшу, қону, беру, алу, жылау, күлу, кіру, шығу, жақсы көру, жек көру, жүзу, бату. Итак, давайте вспомним то, что мы сегодня проходили с вами. Мы проходили с вами личное окончание, жіктік жалғауы. Говорили, личное окончание вы встретите в самом конце предложений. Эти окончания будут меняться в зависимости от местоимений, а значит у каждого местоимения есть свои окончания. Бірінші мен, мен, бен, пен. Екінші сен, сен. Сыпайы түрі сіз, сіз. Үшінші ол, мұнда жалғау жоқ. Проходили тұйық етістік, неопределенная форма глагола, при которой нельзя определить время действия и кем это действие было выполнено. Айту, алу, бару. А теперь вам маленькое задание. Переведите эти слова на казахский язык. Я студент, ты учитель, вы красивая, он умный. Если у вас получится, напишите в комментариях. Всем спасибо за внимание. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта жүздескенше.